Армстер, Хабажиматор, Насна, Жанал, Тарвахта, Судьяда, Панчасан, Казан. Павлодар облысында жылыту маусымы 42-тің 30-ында басталады. Премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр өңірге арнайы барып жылу электр станцияларының жұмысымен танысты. Облыс орталығындағы жылу энерго кешені қыс мезгіліне толық дайын. Ал Екібастұзда кең ауқымды жөндеу жалғасып жатыр. Павлодар қаласын жылумен қамтып отырған 3-ші жылу энерго орталығында биыл 2-ші, 4-ші және 6-ші қазандықтарда жөндеу жұмыстары жоспарланған. Қазір 4-ші қазандық толық іске қосылды. Қалған қазандықтардағы жұмыс осы айдың соңына дейін аяқталады. Станция работает в 4-котельном режиме с одним котлом. Қазір станцияда 4 қазандық жұмыс режиміне қосылды. 1 қазандық резервте тұр. Қыс мезгілінде Павлодар қаласын жылумен қамтамасыз ету үшін 3 қазандық жеткілікті. Турбиналық жабдықтар бойынша біз 3-ші турбинаны жоспарлы жөндеуден өткіздік. Қазір 2-ші турбина жөнделіп жатыр. Қаладағы 1-ші жылу энерго орталығында 7-ші және 8-ші қазандық агрегаттары кеңейтілген ағымдағы орташа жөндеуден өтті. Атқарылып жатқан жұмыстарға қанық болған Роман Скляр жаңғырту жұмыстарын жалғастыруды тапсырды. Өткен қыста қиындыққа тап болған Екібастұз қаласындағы жағдай биыл қайталанбауы тиіс. Жылу энерго орталығында кең ауқымды жөндеу жұмыстары қарқын алған. Қолданыстағы 10 қазандықтың 8-і күрделі, екеуі ағымдағы жөндеуден өтті. Премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр атқарылған жұмыстар қаланы жылумен қамту сапасын арттыруы тиіс деді. Фактически новая станция заходит. Ну, она может быть внешней, не совсем. Көп жылдық тәжірибеде станцияға мұндай кең ауқымды жөндеу жұмыстары жасалмаған. Біз іс жүзінде жаңа жылу орталығын көріп отырмыз. Сыртынан қарағанда бәлкім ол байқалап қоймас. Былтыр ақпан айының соңында ауа температурасы 40 градусқа дейін төмендеп, орталық тиісті жылу параметрлерін бере алмады. Енді осы жаңғыртудан кейін жылу сапасы жақсаруы тиіс. Помимо работы основного оборудования ремонта негізгі жөндеу жабдықтарының жұмысынан кейін газ құбыры қазандықтарын қосалқы жабдықтау және түтін құбырын жөндеу бойынша монтаждау жұмыстары жүргізілуде. Қазіргі уақытта нөмір 3-ші түтін құбырын жөндеу жұмыстары аяқталды. Газ құбырлар қазан айының 20-сына дейін аяқталады. Бізге жүктелген барлық міндеттер орындалады. Мамандардың айтуынша Екібастұз жылу энерго орталығы 80% жаңарды. Қарлығаш Қасиетова, Марат Егіліков, Хабар 24, Павлодар облысы. Аудандық бюджеттің орталыққа тәуелділігін төмендету жергілікті өзін-өзі басқарудың тиімділігін жақсартады. Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері осылай дейді. Даму бағдарламасының Қазақстандағы басқару департаментінің басшысы Айнұр Баймырзаның айтуынша, ауыл мен аудандарға тиесілі бюджеттің дербестігін арттыру жұмыстары жүргізілу керек. Сол арқылы өзін-өзі басқару құрылымы өзгереді. Нәтижесінде қазақстандықтар бюджетті ұжымдық басқару мүмкіндігіне ие болады. Мемлекет басшысы өз жолдауында аудан әкімдеріне қаражатты дербес қалыптастыру құқығын беру керектігін айтқан болатын. Себебі бұл жергілікті жерлердегі өзекті мәселелерді жылдам шешуге мүмкіндік тудырады. Ауыл әкімдері өзін жауапкершілігін түсіне отырып, президенттің жолдауына қарағанда өздерінің білімдерін мемлекеттік басқарудағы тиімді жолдарды түсінуін соған байланысты өздерінің білімдерін көбейткісі келеді. Бұл менімше өте жақсы тренд немесе тенденция деп айтуға болады. Біздің байқауымыз бойынша жергілікті қауым үлкен зейінмен, талпыныспен жергілікті әкімдердің жұмысына кірісіп отыр. Қызылорда облысындағы ауылдық елді мекендердің әлеуетін көтеру үшін биыл 17 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Қаражат инженерлік инфрақұрылымды жаңғыртып, әлеуметтік нысандарды салуға жұмсалды. Нәтижесі қандай? Әріптесім Нұрлан Жақыпбеков шалғай ауылдардың тыныс-тіршілігімен танысты. Биыл Қазалы ауданындағы Абай ауылын газдандыру жұмыстары жүріп жатыр. Жоба аясында елді мекендегі 293 жеке үй мен 8 әлеуметтік нысан көгілдір отынға қосылады. Көбінесе қазір жастар жаңағы қалаға неге кететін себебі осыдан ғой енді. Құдайға шүкір енді тұрақтайды деп ойлаймыз. Өйткені газ келіп жатыр, ауыз су бар, газ бар, мектеп бар, емхана бар. Бүгінде Қазалы ауданы бойынша жеке тұрғын үйлердің 65% табиғи газбен қамтылған. Алдағы уақытта тағы 5 ауылдың тұрғындарын пеш жағып күл шығару бейнетінен арылту үшін құрылыс жобасын әзірлеу қолға алынған. Десе де ауылдардағы жарықтың да жағдайы мәз емес. Электр желілерінің 80-90% тозған. Ауылдық елді мекендердің
электр желілері ескі кеңес үкіметі кезінде салынған, көбі барлығы ескеріп уже срок эксплуатациясы аяқталғанға білесе, біз қазір биылғы жылы 6 елді мекенге электр желілерін жаңартуға жобасын әзірлеп, республикалық бюджетке қаржыландыруға ұсынып қойдық. Қазалы ауданы елді мекендерінің биыл 45 көшесі жөндеуден өтіп жатыр. Мұнан бөлек ауыларалық 30 шақырым жол асфальтталуда. Жалпы аудан бойынша жол жөндеу жұмыстары бойынша 3 миллиардқа жуық қаржы бөлініп, қазіргі таңда жұмыстар қарқынды жүруде. Атап айтатын болсақ, Қожабақ мен Бузгөлдің арасында 15 шақырымы, Қожабақ мен Жалпақтың арасында 15 шақырым, Мұратбаев ауылына кіреберіс жолдарын орташа жөндеу жұмыстары бойынша 35 шақырымға қазір орташа жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал облыс бойынша жергілікті маңыздағы 366 шақырым автомобиль жолдарының жақсы жағдайдағы үлесі биыл 87%-ға жеткізіледі. Аймақтың елді мекендерін газбен қамту 75%-ді құраса, облыс тұрғындарының 98%-ы орталықтандырылған ауыз сумен қамтылып отыр. Нұрлан Жақпеков, Ахан Алиев, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда облысы, Хабар 24. Былтыр Батыс Қазақстан облысындағы ауылдық елді мекен тұрғындары ауызсуды пайдалануды 20%-ке азайтқан. Ал биыл тіршілік нәрін тұтыну тағы 10%-ке қысқарды. Бұның барлығы жаңадан электрондық есеп бағдарламасын енгізудің арқасында мүмкіндік болды. Саланы цифрландыру нәтижесінде 360 миллион теңге бюджет қаржысы үнемделген. Әріптесім Ерденбек Жылқайдарлы әңгімелейді. Батыс Қазақстан облысында бір адамның ауыз суды тәулігіне тұтыну нормасы 140 литр. Ауыл тұрғындары осы межеге дейін судың литріне 90 теңге төлейді. Одан асып кетсе судың өзіндік құнын өтейді. Тазалау мен сүзуге жеткізуге дейін шығындарға байланысты ол сома әртүрлі болуы мүмкін. Бір жерде 300 теңге, бір жерде 700 теңге. Алайда бұрын жеке тұрғындардың суды қанша тұтынып жатқанын ешкім шұқшиып қадағаламайтын. Енді бәрі жаңа бағдарламаға енгізіледі. Люди сами рассчитывали, несли бумаги. Бұрын қалай болды? Бақылаушы судың ақшасын алады, квитанция береді, есебін өзі жүргізеді. Енді ауылдағы әрбір бақылаушының телефонына мобильді қосымша орнаттық. Ол есептеу құралындағы көрсеткішті қосымшаға салады. Сол сәтте мәлімет серверге түседі. Мұнда автоматты түрде сол адамның төлемі шығарылады. Егер нормадан асып кетсе, ақысы да өседі. Бұрын ауыз суды шаруашылық мақсатқа бау-бақша суаруға көлік жууға қолданатындар көп еді. Енді судың да сұрауы бар екені түсінікті болды. Нәтижесінде суды тұтыну былтыр 20%-ке, биыл 10%-ке кеміді. Тек су емес, субсидия да үнемделді. Себебі тұтынушы төлейтін 90 теңге мен судың өзіндік құнының арасындағы айырмашылықты мемлекет өтейді. Өңірде 416 ауылдық елді мекен болса, соның 149-ына демеу қаржы қаралады. Бұл мақсатқа жылына 1 миллиард 200 миллион теңге бөлінеді. Жаңа бағдарлама енгізгеннен бері 360 миллион теңге қазынада қалған. Әрі бұрынғыдай субсидияға құжаттар өткізу үшін мамандар қалаға сабылмайтын болды. Су беруші мекемелермен жаңағы қағаз жүзінде контактіміз ғой. Осындай тәуелдер жойылды. Бұрынғыдай алыс шалғай аудандардағы сол мекемелердің қызметкерлері жаңағы қолмауы бізге қағаздарды әкелмейді қағаз жүзінде. Бұрын қағаз жүзінде алып келеді. Барлық квитанциялар дейміз, квитанция төлем құжаты, квитанциялардың бәрін алып келеді. Қазіргі таңда бұл бағдарлама барлығы енгізілген. Жаңағыдай ар жақта өз мекемелерінде отырып құжаттарды салып жібереді, мына жақтан біздің уже көрініп бәрі шығып тұр саналып. Басты мақсаты енді осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы тәуекелді болдырмауға азайту мақсатында. Саланы цифрландыруда Батыс Қазақстан облысындағы IT қауымдастық мүшелері қолға алыпты. Оң нәтижені көргеннен соң өзге өңірлерден де аталған бағдарламаға қызығушылар көбейген. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Қанат Махмұтов, Эльдар Аюпов, Хабар 24. 2025 жылға қарай Қарағандыда 10 мыңға жуық IT маман жұмыс істейтін болады. Осылайша кенді өлкеге шетелдік инвесторлар тартылады. Елдегі тұңғыш аймақтық IT хаб Қарағанды қаласында орналасқан. Орталықтың бүгінгі жай-күйі қандай, әріптесім Дәуренбек Бағдаулетұлы біліп келген болатын. 2021 жылы ашылған елдегі ең алғашқы аймақтық IT хаб қазір аяққа тұрған сенімді компанияға айналды. Стартап авторларының жасаған бағдарламаларын бүгінде отандық және шетелдік компаниялар кеңінен қолданады. Мысалы, Тимур Дұрмағанбетовтің тобы жасаған бағдарламалық робот бизнес саланы автоматтандыруға арналған. Нәтижесінде уақытын адам еңбегін үнемдеуге болады. Пример часто я привожу 3 бухгалтера тратить. Мысалы, 3 есепші құжат деректерін енгізу үшін күніне 15 сағат уақыт жоғалтады делік. Ал біздің бағдарлама құжатты сканерлеп, деректемелерді автоматты түрде енгізіп, сол жұмысты өзі атқара береді. Тек қажетті алгоритмді көрсетіп берсе болды. Нәтижесінде мамандар күніне кем дегенде 3 сағат уақытын үнемдей алады. Бұдан өзге біздің бағдарлама маркетинг сату саласында сізге қажетті клиентті тауып бере алады. Бір қарағанда мұның барлығы түсініксіз әрине, бірақ стартап иелері мұндай бағдарламалар болашақта біздің күнделікті қолданатын дүниемізге айналады дейді. IT хабтың биыл экспортқа шығарған өнімдерінің құны $400 мың доллардан асып жығылған.
Мамандар 2025 жылға қарай бұл сома 1 миллиард долларға жететіні сенімді. У нас постоянно проходит бесплатная обучающая программа. Біз тұрақты түрде мамандарды тегін оқытып отырмыз. Қазір облыс бойынша IT маманның саны 5 мыңға жуық. Алдағы 2 жылда біз олардың санын 10 мыңға жеткізсек дейміз. Бізде оқытудың бірнеше түрі бар. Бастапқыда біз бизнес модельдің құрылымын, шетелдік нарыққа шығу жолдарын үйретеміз. Президент жыл сайынғы жолдау кезінде елімізде инновацияларды енгізу мәселесіне ерекше назар аударды. Ол Қазақстанды IT елге айналдыруды және елдің Еуразиядағы тораптық транзиттік хаб ретіндегі позициясын нығайтуды тапсырды. Сондай-ақ мемлекет басшысы жасанды интеллект технологияларын қолданудың маңыздылығын атап өтіп, білікті мамандарды даярлауға баса назар аударды. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Егіліков, Зарина Зубхар, Қарағанды, хабар 24. Еңбек адамы бүгінгінің ері. Мәселен, қалалардың қауіпсіздігіне жылуы мен жарығына қарапайым жұмысшылар жауап береді. Ақтөбе жылу электр орталығында жұмыс істейтін Нұртас Абуов мекеменің қыс мезгілінде үздіксіз қызмет етуіне жауапты маманның бірі. Нұртас Абуов Ақтөбе жылу электр орталығында 30 жылға жуық еңбек етеді. Отқа төтеп беруші маман жоғары қысымды қазандықтар мен турбиналарды жөндейді. Кез келген адамды кіргізе бермейтін стратегиялық маңыз бар нысанның тәулік бойы мүлтіксіз қызмет көрсетуіне жауапты жандардың бірі. Біздің жұмысымыздың маңыздылығы дер кезінде күрделі жөндеу жұмысын жүргізу, уақытында сапасына сай қалаға жылу беру. Жарық беру. Маған өзімнің жұмысым өте ұнайды. Екінші дүниежүзілік соғысы кезінде салынған мекемеде қазір 600-ден астам жұмысшы бар. Көбісінің еңбек өтілі 10 жылдан асып жығылады. Ұрпақ сабақтастығы да бұл жерде қалыпты жағдай, себебі аға буын өкілдерінің жас мамандарға тәлімгер ұстаз болу үрдісі бұлжымас ереже боп қалыптасқан. Нұртас Қойшыбайұлының жауапкершілігі жоғары. Сондықтан бірнеше шәкірт тәрбиелеп өсірді. Жастарға ақыл кеңесін айтып, тәжірибесімен бөлісе жүреді. Бос уақытын Нұртас Абуов бау-бақшада өткізгенді ұнатады. Отбасымен бірге ағаштың 10-ға жуық түрін отырғызған. Міне алдыңызда тұрғандар жаңғақ ағашы. 2 жыл болды алғаныма. Отырғыздым 2 жылдың ішінде 1,5 метрдей биіктікте қазір. 5 жылдан кейін үлкен болып, биік болып жаңғақ береді. Үміттенеміз. Нұртас Қойшыбайұлы мамандығым тұрақты табыспен қатар көңіліме рухани азықта береді дейді. Себебі жарты миллионға жуық халқы бар Ақтөбе шаһарын жылу әрі жарықпен қамтамасыз ете отыра. Әрбір тұрғынның алғысын сезеді. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, хабар 24. Теннистен Қазақстан ерлер командасы Дэвис Кубогның алғашқы ойын күні болгариялық қарсыластарынан басым түсті. Жекелесіндағы екі кездесуде біздің жігіттердің пайдасын аяқталды. Болгариядағы бәсеке жайлы тілшіміз әңгімелейді. Қазақстан мен Болгария құрамасы кортта алғаш рет кездесіп тұр. Қарсыластар бір-бірін зерттеп үлгермеген. Сол себепті болар ойын 3 сағатқа созылды. Алғашқы матчта алаңға отандасымыз Тимофей Скатов пен Димитар Кузманов шықты. Шыны керек, оңай болған жоқ. Қос елдің мақтаныштары намысты қолдан бермеуге тырысты. Бірінші сетте Тимофей Скатов 3-6 есебімен есе жіберді. Бұл ойыншымызды қайрай түскен сияқты. Ол келесі екі ойында 6-4 6-да 3 есебімен жеңіске жетті. Маған Қазақстаннан арнайы келген жанкүйерлердің қолдауы қиын сәтте көмектесті. Бұл қарсыласыма да салмақ салған сыңайлы. Күрделі де қызықты ойын болды. Еліміздің бірінші ракеткасы Александр Бублик пен Болгарияның екінші ойыншысы Янаки Милевтің ойыны көрерменді қатты толқытты. Қарсыластар алғашқы матчта бір-біріне есе жібермеуге тырысты. Дегенмен біздің ойыншымыздың жолы болып, ұпайы басым түсті. Ол 6-4, 6-1 есебімен жеңіске жетті. Алғашқы кезең қиындау болды. Қарсыласыма үйренісу үшін біраз тер төгуге тура келді. Есеп теңестердік, бірақ кейінгі ойындарда мен ұпай еселедім. Болгарияны басып озу үшін ел спортшылары тағы бір жеңісті матч өткізу керек. Ойын қарсылас құрамалардың бірі 3 рет жеңгенше жалғасады. Спорт сарапшылары Андрей Голубев пен Александр Недовесовке үлкен үміт артып отыр. Олардың ойынын бүгін Астана уақытымен 14:00-де тамашалауға болады. Мерей Мұратханқызы, Досхан Қораз, хабар 24. Осы атқа ақпараттар легі осындай, келесі эфирде жүздескенше.